Жасыл экономикаға экожүйелік қызметтерді енгізу мәселелері бүгін Елордада осындай атаумен халықаралық конференция өтті. Шара аясында жасыл экономиканың құрамдас бөлігі болып табылатын био әртүрлілікті басқару, экожүйелік қызметтер үшін төлемдер енгізу мен табиғатты қорғау шараларын тиімді қаржыландыру мәселелері талқыланды. Жиынға қатысқан шетелдік ғалымдар еліміздегі жасыл экономикаға көшу тұжырымдамасының кемшін тұстарын сараптап, Вьетнам, Монголия, Ресей елдерінің биологиялық ресурстарды экономикалық бағалау бойынша сәтті жүзеге асқан бағдарламаларын талқылады. Кез келген мемлекеттердегідей Қазақстанның да экологиялық проблемалары бар әрине. Бұл елдің үштен екі бөлігін жазық алып жатыр. Сол себепті топырақтың тозуы, ен даланың шөлге айналуы, ормандардың азаюы мәселелері осы елге тән. Экожүйені дамыту бағдарламаларына келетін болсақ, қазір Бразилия мемлекетінің осы салада жүзеге асырып жатқан бағдарламалары жоғарғы нәтиже көрсетуде.